Армардақта ғайын, 1-ші желтоқсан, Қазақстан Республикасының тұңғыш президенті күні құтты болсын. Елбасы өз жолдауында саламатты өмір салтының орнығуы, медицинаның дамуы, қазақстандықтардың өмір сүру ұзақтығын 80 жасқа дейін арттырады. Қазақстан медициналық туризмнің жетекші орталықтарының біріне айналады деген болатын. Осы салада атқарылып жатқан істер де аз емес. Ендеше ұлт саулығымен бірге болыңыздар. Қазақстан Республикасы президенті іс басқармасының медициналық орталығы. Медициналық қызметкерлердің жалақысы қанша пайызға артпақ? Тұңғыш президент күні дүниеге келген сәбилер. Қазақстан Республикасы президенті іс басқармасының медициналық орталығы бұл тіркелген құрамды емдеу және сауықтыруда барлық кезеңді қамтитын мемлекеттік қызметкерлердің денсаулығын қорғау жөніндегі ведомстволық ұйым. Толығырақ денсаулық және қоғам айдарында. Қазақстан Республикасы президенті іс басқармасының медициналық орталығы мемлекеттік қызметкерлерді республикалық мәндегі дербес, сондай-ақ мемлекеттік қызметтен жасына байланысты зейнеткерлікке шыққан жандарды, жоғары дәрежелі ерекше белгілермен марапатталған тұлғаларды, азаматтардың жекелеген санаттарын медициналық көмекпен, санаториялық курорттық қызметтермен және дәрі-дәрмекпен қамтамасыз ету саласындағы мемлекеттік органның қызметтерін бақылауды жүзеге асыратын мекеме. Аталған орталық жүйесінің қалыптасуы 1929 жылы амбулатория ашудан басталған және бұл тарихтың басталу нүктесі болатын. Медицинская служба управления делами президента. Қазақстан Республикасы президенті іс басқармасының медициналық орталығының негізгі қызметі мемлекеттік қызметкерлердің денсаулығын сақтау және нығайту. Жақында елбасымыз Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаев «Нұрлы жол» атты Қазақстан халқына жолдауында өмірімізді барлық жағынан дамытудың маңыздылығын жайында айтып өткен болатын. Медициналық орталық жүйесіндегі 3600-ден астам маман мемлекеттік қызметкерлердің денсаулығын нығайту арқылы осы жолдауға үлесін қосуда. Президент іс басқармасы медициналық орталығы шеңберінде екі клиникалық емхана жұмыс жасайды. Оның бірі Алматы қаласында, ал екіншісі елордамызда орналасқан. Мемлекеттік қызметкерлердің жұмысындағы ерекшеліктер оларды науқастануға алып келеді. Ал дамыған ел белсенді денсау азаматтармен бағалы. Осыған байланысты денсаулық сақтау саласындағы сауықтыру, оңалту жүйесін дамытуға деген қажеттілік артады. Республикада сондай-ақ ТМД-ның бірқатар елдерінде бұрынғы оңалту мен сауықтыру жүйелері жойылған. Қазақстан Республикасы президенті іс басқармасы медициналық орталығы курорттық санаториялық салаларды зерттеп қарастыра келе медициналық көмек көрсетудің осы түрін сақтап қалды. Осы біздің санаторияда бүкіл халқымызда, елімізде жоқ, ол криосауна. Ол дегеніміз мұздай температурамен адам организмінің иммунитетін жоғарылау. Ол криосаунаның ішіндегі температура -110 градус болады. Адам бір процедурада адам 3 минут уақыт өткізеді. Президент іс басқармасы медициналық орталығына қарасты ведомстволық ұйымдардың басым бөлігін емдеу сауықтыру шипажайлары құрайды. Бүгінде оқжетпес шипажайы, Алматы спа курорты, сондай-ақ Қырғызстан Республикасы Ыстықкөл аймағындағы және Ресейдегі Есентүке шипажай қаласындағы Қазақстан Республикасы президенті іс басқармасы медициналық орталығының Қазақстан санатория емдеу диагностикалық базасы мен жоғары кәсіби құрам арқылы медицинаның жаңартылған жетістіктерін қолдана отырып емдеу сауықтыру шараларын жүргізіп келеді. Бұдан өзге аталған мекемеге қарасты ұйымдар санатына Алматы және Астана қалаларындағы екі клиникалық аурухана, медициналық технологиялар және ақпараттық жүйелер, сондай-ақ санитарлық-эпидемиологиялық сараптама орталықтары, мемлекеттік қызметкерлердің балаларына арналған қарлығаш балабақшасы кіреді. Жалпы медициналық орталықтың жүйесінде 600-ға жуық дәрігерлер жұмыс істейді. 900-ға жуық орта медперсонал жұмыс істейді. Бізде 20-дан астам ғылым докторлары бар. 70-ке жуық ғылым кандидаттары жұмыс атқарады. Осы біздің барлық жүйеде. Қазақстан Республикасы президенті іс басқармасы медициналық орталығына қарасты ведомстволық ұйымдардағы медициналық қызметкерлердің біліктілігін арттырып, озық технологияларды енгізуде аталған мекеме жанындағы медициналық технологиялар және ақпараттық жүйелер орталығы нәтижелі жұмыстар жүргізуде. Мемлекеттік қызметкерлерге медициналық көмек көрсету жүйесін ақпараттық тұрғыдан қолдау, бейнеконференциялар арқылы қашықтықтан оқыту, азаматтардың әлемнің озық клиникаларында емделуі және біліктілік арттыруына қатысты мәселелер назардан тыс қалған емес. Ақпараттық жүйелер және медициналық технологиялар орталығы
негізгі үш бағытта жұмыс істейді. Ол біріншісі білім беру, білім алу, екіншісі инновацияларды ендіру, және үшіншісі ол медициналық аналитикалық, ақпараттық аналитикалық жұмыс. Біріншісі ол біздің осы медицина орталығындағы дәрігерлердің және орта медперсоналдарды шетелдерде Қазақстан Республикасында білімін арттыру, біліктілігін арттыруға өз үлесін қосады. Ол сырт елдерді айтап өтетін болсақ, Израиль мемлекетінде, Германияда ең көбі, Оңтүстік Корея мемлекетінде, Ресей Федерациясы және Литва мемлекеттерімен біз тығыз байланыс жасаймыз. Осы жылы бізде 72 адам, 72 дәрігер осы сырт дамыған елдерде өзін білімін жетілдіріп келді. Және осы былтырғы жылдан бастап біз орта медициналық персоналды шетелдерде білімін алуға мүмкіндік бердік. Екінші бағыт ол инновациялық. Екінші бағытта бұл орталық әр түрлі шетелдерден ең үздік деген институттардан хирургтар, белгілі ғалымдар, мамандарды шақырып мастер-класс өткізеді. Әр түрлі операциялар жасайды. Кардиохирургия саласында, нейрохирургия, жалпы хирургия саласында. Осы жылы біз 9 мастер-класс өткіздік. 4 халықаралық конференция өткіздік. Қазақстан Республикасы Президенті іс басқармасының ауруханасы мемлекеттік қызметкерлерге 1997 жылдан бастап медициналық қызмет көрсетіп келеді. Бүгінде озық технологиялармен жабдықталған ауруханада емдік диагностикалық шараларын ұйымдастыру жоғары дәрежеде жолға қойылған. Медициналық қызмет көрсету үшін ең бірінші ол енді біз айтамыз медициналық персонал. Ол дәрігерлер, орта медбике, кіші медбикелер сапасы жоғары болу керек. Бүгін күнде біздің мекемеде 4 профессор жұмыс атқарып жатыр. 11 медицина ғылымының докторы, 22 медицина ғылымының кандидаты. Емделушілерге жоғары деңгейде медициналық көмек көрсетіп қана қоймай, ізетпен қарау үлкен жауапкершілік. Бұл міндетті президент іс басқармасы ауруханасының дәрігерлері абыроймен атқарып та келеді. Біздің клиникада, біздің ауруханада соңғы заманауи алдыңғы қатарлы шетел құрал жабдықтары орнатылған. Біздің қазіргі жұмыс істеп жатқан құрал жабдығымыз неміс аппараты Кава Примус 59 өте ыңғайлы жұмыс істегенге. Және де біз жұмыс орнымызда радиовизиограф қолданамыз. Радиовизиограф аппараты рентген, цифрлы рентген диагностикаға арналған. Оның ең аз сәулелік нагрузкасы бір науқасқа 10-20 рет, немесе 95 есе өте зияндығы аз, кәдімгі пленочный рентгенографияға қарағанда. Мұнда бұл рентген радиовизиографтың суммарлық уақыты 1 минуттың ішінде бәрін түсіріп үлгереміз. Біздің клиникада радиовизиография диагностикаға және де біздің өзіміздің атқарған жұмысымыздың сапасын тексеруге қолданылады. Бұл дегеніміз пациентке өте қауіпсіз және дәрігерлерге тісті сондай кепілдікпен емдеуге болады. Ауруханада медициналық қызмет көрсетуге барлық жағдай жасалған бірыңғай ақпараттық жүйе жұмыс істейді. Мамандар алыс жақын шетел клиникаларында оқып, диагностиканың жаңа әдістерін енгізуге атсалысып келеді. Аурухана соңғы үлгідегі медициналық аппараттармен де толық жабдықталған. Бұл биохимиялық аппарат Японияда шығарылған. Ішінде 37 параметр, қазіргі уақытта 37 параметр биохимиялық анализдер тұр бұның ішінде. Бұл бір сағатта, бір уақытта 80 анализді қойып, бір сағат ішінде 400 анализді жасап шығара алатын аппарат. Және де бұның бәрі системаның ішінде, бұны қолмен ештеме біз заказ бермейміз, тек қана бәрі компьютермен, системамен келетін аппарат. 2006 жылдан бері ICO 9000 халықаралық сапа сертификатын жыл сайын растап, мемлекеттік қызметкерлерге жоғары медициналық көмек көрсетіп келе жатқан аурухананың алдағы жоспары мынадай. 2015 жылдың бірінші айларында бізде жоспар өзімізге қойып отырмыз.
үлкен жаңа ғимаратқа көшуге. Енді жаңа ғимаратта жаңағы мен айтып кеткен бағыттарға бойынша тағы да қосымша кардиохирургия, офтальмология, нейрохирургия бөлімшелері ашылып, тағы да енді ең осы заманымыздың деңгейі үлкен диагностикалық бөлімше, ол ядролық медицина бөлімшесі жұмысын бастайды. Елбасы үкіметке 2015 жылдың 1 шілдесінен бастап денсаулық сақтау қызметкерлерінің жалақыларын 28%-ға арттыру, сондай-ақ міндетті медициналық сақтандыру мәселесін зерттеу жайында айтқан болатын. Толығырақ Гиппократ антында. Елбасының әр жылғы жолдауы тарихи маңызға ие. Әр жолдаудың арқалар жүгі де орасан. Бір мақсат, бір мүдде, бір болашақ атты елбасының халыққа жолдауы тың идеяларға толы. Аталған жолдауда денсаулық сақтау саласындағы негізгі басымдық алғашқы медициналық санитарлық көмекті дамыту екені атап көрсетілген. Бұрынғай ұлттық денсаулық сақтау жүйесі шеңберінде іске асырылатын қаржыландыру медициналық қызметкерлер үшін алғашқы медициналық санитарлық көмек беру мақсатында нәтижелі жұмыс істеуге мүмкіндік береді. Биылғы жылдың басқа жылдарға қарағанда ерекшелігі Саламатты Қазақстан мемлекеттік бағдарламасының биыл 14-ші жыл болғандықтан, соңғы жылдың аяғындағы жыл болғандықтан, енді біз осы 4 жыл істеген еңбегіміздің нәтижесін зерттеп, қарастырып, енді келесі мемлекеттік бағдарламаға көз қарастырып, соған өзіміздің бағыт алып, қайлай қарап, бұдан ары қалай жақсартуымызға болады, медицина қай жаққа жүру керек деген сияқты үлкен-үлкен сұрақтарды зерттеп жатқан заман. Енді сол бұрынғы бастаған жұмыстың жалғасы ретінде 14 жылда біздің медицина саласына өте бір жемісті жыл деп болды деп айтуға болады. Өздеріңіз білесіздер, осыдан 2 жыл бұрын біз тарихта тұңғыш рет Қазақстан тарихында жол жүрек алмастыру трансплантация операциясын жасаған болатынбыз. Сол кезде бізге сол кезде космосқа ұшқанмен бірдей болып үлкен жаңалық. Қазір биылдың өзінде біз 5 жүректі алмастырдық. Қазір жүрекпен қоса өкпені де бірге алмастырайық деген операцияларға сондай бір өзіміз міндет қойып отырмыз. Бірақ соның өзі қазір халықтың құлағын елеңдететіндей жаңалық емес, бірте-бірте сондай бір үлкен озық технологияларда біздің елімізге алып келіп, енгізгеннің өзі бізге бір қазір үйренішті жағдай болып қалған. Сол қазіргі біздің медицинаның бірден бір деңгейін көрсететін бір нәтиже деп есептеймін. Мысалға ұлттық кардиохирургиялық орталықта қазір жасанды жүрек жасау жөніндегі операция қолға алынды. Жылына 50-дей біздің науқастарға сол жүректі жасап жатырмыз. Оның өзі сол операцияны жасайтын орталықтардың өзінің саны дүниежүзі бойынша сол ең күшті бестіктің қатарына кіре тұрып отыр біздің орталығымыз. Ол да бір үлкен бір мақтанып ауыз толтырып айтатындай жағдай. Ана мен балалар арасында өлім жетімнің болмауы, онкологияны және туберкулезді тез анықтау, сондай-ақ науқастардан арыз шағым болмаған жағдайда медициналық қызметкерлердің бекітілген айлық жалақысына үстеме ақы төленеді. Мамандар тапшылығын шешу үшін өңірлерге жіберетін жас дәрігерлерге де жағдай жасау жолға қойылған. Ауыл жаққа барып жұмыс істейм деген жастарға дипломмен ауылға бағдарламасы бойынша жұмыскерлер көтерме ақы беріліп жатыр. Үй алуға, сол жерде өзінің әл ауқатын жақсартуға деген сияқты. Сонымен біз жақтан да медицина саласынан да оқиған мамандарды сол жерде алғашқы кезінде жатақханаға орналастыру, ана пәтеріңіз егер қалада болса тұрған пәтердің ақшасын төлеу деген сияқты түрлі-түрлі әлеуметтік көмектер көрсетіліп жатады. Соның нәтижесінде қазір біздің мысалға 2017-2013 жылдары республика бойынша 6,5 мың дәрігер жетіспейтін болса, қазір осы 14-ші жылдың нәтижесінде соңғы көрсеткіштерге көз жүгіртсек, сол 5 мыңға дейін азайды. Яғни 1,5 мың дәрігердің саны тапшылығы қазір жойылды.
Еліміз бойынша дәрігерлердің орташа жалақысы 114 мың теңге. Орташа деңгейдегі медициналық қызметкерлердің айлығы 80 мың теңгеден асады. Бұл туралы Қазақстан Республикасы денсаулық сақтау және әлеуметтік даму министрлігі мәлімдеген болатын. Сондай-ақ, еңбекақы төлеудің жаңа моделі енгізілген соң 2015 жылдан бастап ақ халаттылардың жалақысын 28%-ға арттыру жоспарлануда. Елбасы үлкен мақсаттар қатарына міндетті медициналық сақтандыру жүйесін енгізу мәселесі қарастырылатынын айтты. Мемлекеттің, жұмыс берушілердің және қызметкерлердің денсаулығы үшін жауапкершілігі медициналық қызметтің барлық жүйесінің басты бағыты және ол медициналық қызмет жүйесінің ең басты талабы ретінде бекітілетіні атап көрсетілген болатын. Әр дәрігердің жалақысын сол көрсетілген көмектің нәтижесіне тәуелді еткізу керек. Бізде қазір өкінішке орай біздің дәрігерлерге, медициналық қызметкерлерге жалақы беру принциптеріміз баяғы Совет үкіметінен қалыптасып қалған принцип. Яғни 6 сағат 30 минутын жұмыста болуың керек, сол сағат уақытына ғана беріледі. Ал оның ішінде сен қаншама операция жасадың, қаншама адамға көмек көрсеттің, оған ешқашан байланысты емес. Сондықтан осындай негізгі түпнұсқа принциптерін ауыстырмай, қазір одан ары қарай жақсартып, медицинаның ішіндегі сервисті көбейту, жақсарту деген мүмкіншілік бізде жоқ. Сондықтан соның бірде-бір осындай бір көзі әрине медициналық сақтандыру енгізу керек. Осы туралы қазір жұмыс тобы құрылды министрліктің ішінде. Сондықтан жұмыс тобына біздің Қазақстандағы белгілі ғалымдар, экономистер, басқа да министрліктің мамандары жиналып, осыны қандай моделін енгізуіміз керек, қаншама қаржы көлемі керек, оны қайдан табу керек дегенде бүгін қызу жұмыс жүріп жатыр. Меніңше осы жылдың аяғына дейін нақты шешім қабылданады. Бүгінгі күні ел медицинасы бұрын болмаған тың өзгерістерге ие. Науқастың дертін дер кезінде тез анықтап, жедел көмек көрсетуге және сырқат белгілері байқалмай тұрып анықтауға мүмкіндік те бар. Медицина саласын дамытуда қабылданған мемлекеттік бағдарламалар жоғары мүмкіндіктерге қол жеткізуге зор ықпал жасағанын атап өткеніміз жөн. Соның бірі 100 мектеп, 100 аурухана мемлекеттік бағдарламасы. Аталған бағдарлама аясында денсаулық сақтау саласында салынған бірқатар медициналық мекемелердің халық игілігіне берілгеніне ел куә. Бұл бағдарламаның көздеген межеге жетуіне санаулы медициналық мекемелердің іске қосылуы ғана қалды. Қазақстан бойынша салынып жатқан ауруханалардың бәрі президенттің 100 аурухана бағдарламасы бойынша салынып жатқан ауруханалар. Соның қазір 93-і іске қосылды. Ауылды мекендерден бастап, орталықта, мысалы, біздің ұлттық холдинг сияқты үлкен-үлкен мекемелер іске беріліп, қазір жаңағы озық технологияларды меңгеріп жатқанымыздың бірде бір себебі сол, өйткені қажетті осының арқасында қолайлы жағдай жасалды. Биылға 14-ші жылы биыл тағы да 6 мекеме іске қосылады, сондықтан осы 14-ші жылы біз президенттің 100 аурухана бағдарламасын толығын орындаймыз деген қазір мүмкіндік бар, ол жыл орындалады. Сонымен бірге өздеріңіз білесіздер, сол жылы қабылданған Нұр Отан партиясының бағдарламасы бойынша 350 ауылдық ауруханалар мен емханаларды салу жөнінде бағдарлама жағдайында, сол жөнінде қазір бізде 215 объект іске қосылды 14-ші жылы. Енді алдағы уақытта келесі жыл тағы да 95 қосылатын болады, яғни осы 14-15 жыл ол да бағдарлама толығынан іске асырылатын болады. Ал енді қазіргі салынып жатқандардың ішіндегі біздің үлкен біз үміт артып отырған мекемелеріміз, ол 5 озық онкологиялық орталық бізге берілу керек биылғы келесі жылдары. Соның ішіндегі биыл берілетіні Семейдегі біздің ядролық орталық, оның ішінде радионуклеидтік орталық берілейін деп отыр. Бүгінде медицинаның дамуы мен өмір салтының орнығу арқасында оң нәтижелерге қол жеткізіп келеміз. Ана мен бала денсаулығын қорғау және азаматтардың репродуктивті денсаулығын нығайтуы ерекше орын алады. Бұл ретте денсаулық сақтау саласы қызметкерлерінің басты міндеті ауруына араша іздеп келген науқастарға сапалы медициналық көмек көрсету. Алайда ұрпақтың өсіп жетілуі бір ғана медицинаға байланысты емес. Ол елбасының әрдайым атап көрсетіп жүргендей, әрқайсымыздың салауатты өмір салтын орнықтыруымызға да барынша байланысты болады. Антына адал ақ халаттыларға жауапкершілік артып қана қоймай, өз денсаулығыңызға сіз де көңіл бөле жүріңіз.
Дүние келген әрбір сәби ата-анасының, туған-туысқандарының көз қуанышы ғана емес, сондай-ақ елдің демерейі. Қазақстан Республикасының тұңғыш президенті күні Алматыда 40 сәби дүние есігін ашты. Оның 17-сі ол, 23-ші қыз. Ал елордада ыңғайлаған сәби үні қанша шаңырақты шаттыққа бөледі. Толырақ 9 айдарында. Біз қазір Қазақстан Республикасының тұңғыш президенті күні қарсаңда Астана қаласының нөмірі 1-ші перинаталдық орталығының босану бөлімшесінде тұрмыз. Сағат тілі 12-ні көрсетуге санаулы сәттер қалды. Дәл осы сәтте дүние есігін ашқан сәбидің өмірге жаңа басқан қадамына куә болғалы тұрмыз. Ендеше құрметті көрермен, бізбен бірге болыңыздар. Саламатсыздар ма? Хабар агенттігі ұлт салығы бағдарламасының атынан сіздерді құттықтаймыз. Құттықтаймыз әкесі, ұзағынан сендірсін. Еліміздің тұңғыш президенті күні тұңғыш сәбиіңізді дүниеге келе жатқан сіздей анада арман жоқ шығар. Құттықтаймыз сізді. Денсаулығыңыз қалай, өзіңіз қалай сендірсін? Өте жақсы. Қыз ба ұл ма? Қыз. Есімі ұл ма? Есімі қазірше белгісіз, өйткені бұл бірінші немересі болып келеді. Ата әжесінің жолы үлкен деп атына ата әжесі қоятын болады. Тұңғыш президент күніне Айгүлін осы сыйлыққа қуаныштымын. Қазақстан Республикасы тұңғыш президенті күні елордамыз Астанада 60 нәресте әр шаңыраққа шаттық сыйлады. Олардың 27-сі ұл бала болса, 33-і қыз. Былтыр дәл осы күні бас қалада 25 ұл, 25 қыз өмірге келген болатын. Біз ат басын бұрған нөмірі 1-ші перинаталды орталықта 90-ның бірі күні 20 сәбидің ыңғайлаған үні естілді. Түнгі сағат 12-ден асқанда, яғни тұңғыш президент күні әйгерім тұңғышын дүниеге әкеліп ана атанды. Мерейлі мерекеде шаттыққа бөленіп жатқан Оспановтар әулетінің қуанышы үшін біз де бөлісіп қайтқан едік. Саламатсыз ба? Босану процесі қалай өтті? Ойдағыдай ма? Босану процесі ерекшеліксіз өтті. Әйгерім жақсы болсаң да. Неге ерекшеліксіз? Бұл күнде туған ананың өзі ерекше емес па? Енді бүгін тұңғыш президент күніне орай әйгерім бірінші баласы туылды. Соған енді біз де бір жағынан қуанамыз. Бұл партнерлық босану болды ма? Партнерлық босану болды, әрине қасында туған анасы болды ғой. Анасы, әкесі болды. Қазақстан Республикасының тұңғыш президентінің күні елімізде екінші рет тойланып отыр. Дәл сол күні мен қызымның туғанына өте қуаныштымын. Оған мен тілейтінім, осы президентіміздің жолын тілеймін. Сондай жақсы әдемі қыз болып өссін, біздің президентіміз сияқты адам болсын. Барша қазақстандықтарды осындай жақсы мерекемен құттықтаймын. Тілейтін орға зор денсаулық ең алдымен. Бүкіл армандар орындалсын. Және бәрі де жақсы болсын. Қуанышыңыз зағынан болсын. Рахмет. Үлкен рахметімді мен осы бүкіл дәрігерлерге айтқым келеді. Менің қасымда болып, маған көмектескеніне үшін шын жүректен үлкен-үлкен рахмет. Сізге рахмет. Ана мен бала еліміздің болашағы, сондықтан перзентханалар дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымының бағдарламасы негізінде ананы барынша қауіпсіз босандыру қағидатымен жұмыс істейді. Астана қалалық нөмір 1-ші перинаталды орталығында 1-ші желтоқсан күні өмірге келген екі сәбидің қадамына куә болдық. Жалпы осы күні босанады деп жоспарлаған әйелдер саны негізгі бүгінгі таңда қабылдау бөліміне жалпы есеппен 18 әйел келіп түсті. Соның тең жартысы, яғни 9-ы босану бөліміне өтті, яғни босану үстінде, босану процесінде деп айта аламыз. Жалпы түнгі 12-ден бастап, яғни 1-ші желтоқсанда 2 әйел босанды, яғни атап айтатын болсақ, ол Оспанова Айгерім Сердалықызы 00:04-те босанды, және Иманбаева Айгүл Артықбаевна 00:05-те босанды. Енді таңға дейін біз болжаммен айта алмаймыз қанша босанатынын, бірақ та жобалап айтқанда орта есеппен бізде 30-ға жуық, одан да көп кейде. Енді әр кезде әрқалай оны біз толық айта алмаймыз. 2013 жылы Астана қаласы бойынша 22600 бала өмірге келді. 2014 жылдың қаңтар-қыркүйек аралығында 18087 сәби дүние есігін ашқан. Өткен жылдың осы уақытымен салыстырғанда бала туу көрсеткіші 10.19%-ға артып отыр. Жарық дүниеге келген әр сәби ұлттың құндылығы. Өмірге ден сау бала келу үшін қазіргі заманның әрбір адамы өзінің ұрпақ жалғастыруға қабілетті денсаулығын қалай сақтау керек екендігін білуі керек. Себебі ден сау ұрпақ ұлттың болашағы.
Міне қадірменді көрермен, бүгінгі бағдарламамыз осымен тәмәм. Елдің көшін алға сүйреген ерлеріміз аман болсын. Денсаулығыңызға қатысты сауалдарыңыз болса, бізге жолдаңыз. Себебі сіздің саулығыңыз ұлттың саулығы.